Ел мен елді, халық пен халықты теңестіретін нәрсе ол білім деп ұлы тұлға Мұхтар Әуезов айтып кеткендей, білім бұл қоғамның ең жауапты, ең қастерлі саласы. Осы жауапты салада еңбек етіп жүрген мен Тұрар Рысқұлов атындағы орта мектептің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі Тумышева Сара Таганбайқызы. Зерттеу сабағында іс-әрекеттегі зерттеу жұмысының ерекше түрі ол мұғалімдер топтарының бірлесіп жоспарлауын, оқуын қадағалауын және талдауын көздейді. Осы орайда екінші цикл бойынша екінші Б сыныбында қазақ тілі пәнінен зерттеу сабағын өттім. Сабақты зерттеу барысында біздің топ бірлесе жұмыс жасады. Проблеманы шешу үшін оқушылардың оқылым дағдысын қалай қалыптастыруға болады? Ол үшін қандай жұмыс жасаймыз? Қандай әдіс тәсілдерді қолданамыз деген сұрақтар айналасында топта талқылау жасалынды. Осы талқылау мен ұсыныстар мен оқушы үнін ескере отырып, оқушылардың жас ерекшеліктеріне қарай топпен бірлесе тиімді әдіс тәсілдерді қолдану үшін сабақ жоспарын құрдық. Сабақта оқушыларды қызықтыру мақсатында әр түрлі бағалау тәсілдерін алдық. Сабақ барысында ұлт сыныбы болғандықтан айтылым дағдысы барысында оқушылар өте қиналды. Сабақта оқушылар белсенділік танытты. Әр оқушы өз деңгейлері жеткенше тапсырмаларды қызығушылықпен орындап отырды. Зерттеу сабағы барысында менің түсінгенім. Сабақты зерттеу арқылы мұғалімдердің кәсіби біліктілігін көтерудің, білімін жетілдірудің, тәжірибе алмасудың оңтайлы әдісі екеніне көзім жетті. Оқушы сабақты жақсы меңгеру үшін бірнеше сабақ бойы түрлі әдістерді қолданып, бақылап, зерттеп, соңында тиімді әдісті анықтау арқылы жетістікке жетуге болатынын түсіндім. Оны білмеу маған күлкілі.